30 тамыз Конституция күні қарсаңында күшті құрылым қызметкерлеріне арналған спорттық сайыс ұйымдастырылды. Сала қызметкерлері арқан тартысып, гір тасын көтеруден жарысты. Тартыста дода жайлы толығырақ келесі сюжетте. Орал спорт клубында тұңғыш рет күшті құрылымдар арасында арқан тартыс пен гір тасын көтеруден жарыс өтті. Сайыста 7 команда бақ сынады. Полиция департамента спорттық шараға жақын жүреміз. Әр мерекелі сайын осындай жарыстар ұйымдастырып тұрады. Енді полиция департаментінің басшылығынан қолдау арқасында, облыстық спорт басқармасының қолдау арқасында осындай жарыстарымыз әрдайым өткізеді. Мақсаты енді мына жарысымыздың күш құрылымдардың арасындағы достық қарым-қатынасын нығайту, сонымен жаңа айтып кеткен ұлттық спортымыздың дәрежесін көтеру. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған дода тартысты өтті. Жанкүйерлер қиқулап қатысушыларды қолдап, әрбір сынның оңайға соқпаған анық аңғаруға болады. Сайыстың бас төрешісі күшті құрылымдар жеңіске жету үшін барын салғанын айтады. Күшті құрылымдар болғасын дайындықтар өте жоғары деңгейде. Еліміздің тыныштығын қорғап жүрген жігіттердің бірі ғой. Сол себепті дайындықтар өте жақсы. Бір-біріне жақсы қарсылас болып жатыр. Қазіргі таңда финалдық белдесулер болады. Командалар өте жоғары деңгейде көрсетті, дайындықтары жоғары деңгейде. Күшті құрылымдар арасында ынтымақтастықты арттыру мен қызметкерлердің физикалық дайындығын пысықтауға арналған іс-шарада жеңімпаздар марапатталды. Келешекте қызметкерлер арасында футбол, волейбол мен самбодан жарыстар өтпек. Ажар Хамитова, Марлен Искалиев, Фарида Қатова, ТДК 42 телеарнасы.